Павлодар облысының тұрғындары енді қаржылық сауаттылық деңгейін көтеруге мүмкіндік алады. Қарсыз қоғам жобасы келер жыл іске қосылмақ. Бұл туралы Маманат партиясы өткізген конференцияда белгілі болды. Сондай-ақ жиын барысында мемлекет басшысының индустриалды аймақты дамыту, энергетика қауіпсіздігі мәселелері мен жылу электр станциялар жұмысы бойынша берген тапсырмалары сөз болды. Жаңа өнеркәсіптік саясат еліміздің ең ірі индустриялық аймақтарының бірі Павлодар облысының дамуына жаңа серпін береді. Осы жолдауының негізінде біздің партиямыздың төрағасы Ерлан Жақанұлы Қошанов аманаттықтардың негізгі мақсат міндеттерін белгіледі. Ең алдымен ол жергілікті жерде кеңінен талқылау мен түсіндіру жұмыстары.